Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ера Фифа. Бүгінгі видеода мен сіздерге топ 6 правый вингер позициясында сіздердің составтарыңызға арналған ойыншыларды көрсететін боламын. Видео басталмастан бұрын менің арнама міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Және де мен осы кеше видео, ой, кеше WhatsApp группа ашқан болатынмын. Сол группаға кіргіңіз келсе, менің видеоларыма лайк басып, тіркеліп кетіңіз. WhatsApp группама ссылка осы видеоның описаниясында болады, описание, ой, описаниясында, кешіріңіздер, достар. Және біз өз видеомызды бастаймыз. Так, бірінші рынокқа кіреміз, потом так, мой список, так, потом бұл ең соңғы орында бізде Сака, өте мықты игрок, Арсеналдың ойыншысы. Міне, бізде 4 звезд, бізде рабочий нога 5 те 4. Так, және де особые приемы 4 жұлдыз, және де бағасы 5 миллион, және де общий 113, және де усиление скорость өте жақсы. Міне, өзіңіз статистикаларын көріп шықсаңыздар болады, өте жақсы. Және де бізде бесінші орында ол не, осы игрок тоже мықты игроктардың қатарына кіреді, Мексика құрамының ойыншысы. Міне, статистикаларын өздеріңіз көріп шығыңыздар, өте жақсы игрок, бағасы небәрі 6 миллион. Так, міне, осындай. Және де, так, бізде төртінші орында, міне, осы игрок, Нидерландының ойыншысы. Так, рабочая нога 4 те 5, выносливость средний, және де особый приемы 4 жұлдыз, және де бағасы 6 миллион, өте аз, арзан. Және де, міне, статистикалар осындай. Міне, асықпай қарап шығыңыздар. Міне. Так, бізде енді үшінші орында әрине бұл Рафиния, бұл так, Барселонаның ойыншысы. Бразилия. Міне, статистикасы тоже өте жақсы. Рабочий нога 5 те 4, выносливости көп екен, особый приемы, және де ол әрине бізде 4 жұлдыз, және де бағасы, ну, почти 7 миллион десек те болады. Міне, статистикаларын қарап шығыңыз, видеоны тоқтатып қойып, және де, міне, өте жақсы. Бізден екінші орында Испанияның ойыншысы. Так, рабочий нога 4 те 5, выносливость средний, және де особый приемы 4 звезд и цена с 7 миллион. 7 миллион 500 мың, иә. Общий 115, және де усиление навыков скорость. Так, статистикалары міне осындай. Және де, міне, бойы нормально, жақсы. Енді бізде ең біріншісі, бірінші орындағы Хаким Зиеш, қателеспесем. Алтыншы, өзім дұрыс оқи алмаймын. Енді рабочий нога 5 те 4, выносливость көп, особый приемы 5 жұлдыз, және де бағасы 21 миллион. Общий 114, және де, міне, Марокконың ойыншысы. Статистикаларын асықпай қарап шықсаңыздар болады. Бойы да ұзын, өте жақсы игрок. Мен осы алты игроктың ішінен сіздерге осы Рафиняны көбірек кеңес беремін, өте жақсы ойыншы. Енді осымен біздің видеомыз тәмам. Баршаңызға сәттілік, сау болыңыздар. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік, видео пайдалы болса. Енді баршаңызға сәттілік, сау болыңыздар.